Екінші риягершілік бар, киіміңмен, сағатыңмен, мінген көлігіңмен, яғни сондай нәрселермен көрінеді адамдар дейді. А? Көрінеді. А оны алып атқан кезде ол ниетін тұрлау керек та. Мысалы, қымбат киім алып атсың ба? Не үшін алып атсың оны? Не үшін алып атсың? Жоқ, енді ертең құдаларым көрсін енді. Құдаларым көрсін мен кім екенімді. Десе онда не болады? Онда рия болады. Е, құдаңды футболкамен де қабылдайды сені. Футболкамен барсаң да қабылдайды сені. А бірақ көрдіңіз бе, ол киімді алған кезде де сол ниет тұрлап алуымыз керек екен де, бауырлар. Анау туфлиңді жылтыратып қайда кетіп, не үшін алып атсың? Е, тойға баруым керек еді. Демек, сол туфлиді тойда көрсету үшін алсаң, рия болады деп атыр мына жерде. Екінші адам бар, дәл сол туфлиді сенің де қымбатын біреуін алып киді. Бірақ ниеті ол қалай ол? Құдайдың берген жарқырап жүргім келеді мына өмірде. Құдай беріп жатыр Аллаға шүкір. Алланың бергенін жарқырап көрсеткім келеді. Ниет осылай болса, ол рия емес дейді. Иә, байқадыңыздар ма? Яғни бұл деген сөз андай жарасымды киім киме, көлік мінбе деп жатқан жоқ. Екі адамның рөлін көрсетіп жатыр да мына жерде. Біреу қымбат көлік мініп жүр. Ол көлікпен тек қана тойға ғана баруы мүмкін. Адам көп жиналатын жерде ғана сонымен жүруі мүмкін. Қалған кезде мінбейді, өзінің мінуге де жалғанышы жоқ. Ана несі көп қой, көп бензин дейді де ол. Тұрады гаражда. А бірақ тойға немен барады ол? Вот сонымен бару керек. Көрсін дейді, біз немен жүргенімізді. Вот оның точно рия дейді. Міне айтып жатыр. Екінші біреуі бар, одан да қымбат көлікпен келді тойға. А бірақ ол көлікті алған кезде қалай алған? Алланың бергені, Аллаға шүкір, ыңғайлы өзіме, жүріп тұруыма осы ыңғайлы маған көлік, бала шағаммен осы көлікпен бір хайырлы көлік болсын деп ниетпен алған да. Оған адамдар көре ма, көрмей ма, қызық емес оған. Сол көлігімен қаласа ол анау фазендаға да бара береді. Өткен көлік қып алған ғой. Ал ана бірінші топтағы адам онымен фазендаға бармайды. Фазендаға көрші машинасымен барады. Көрші барып қайтайықшы деп. Өз машинасы тұрады ана жерде. Неге? Оған баруға болмайды онымен. Сол үшін шейх айтып жатыр, демек екінші көрініс байқаңыздар деп жатыр. Демек өмір болғаннан кейін киім аламыз. Бар ғой сондай, иә? Зат аласың. Сол жерде шейх айтып жатыр, ниетіңді тұрлап ал дейді. Не үшін алайын деп жатқаның дейді. Егер ниетің тұрламасаң, онда шайтан өз жерде іліп алып кетеді екен адамды. Сөйтіп не болады екен? Ертең оны сол арқылы адамға жүрегіне сондай бір ауру жабысады екен. Ол риягершілікпен басталады екен да, сөйтіп ол тәкаппарлыққа жалғасады екен, Алла сақтасын. Менмін дейді ғой, менмін дейді. Жоқ қыз жіберейін ба сен дейді. Е, қой, жоқ қыз жібере алмайсың. Жоқ, жоқ қыз жіберемін дейді. Сатып аламын бәрін дейді. А оған бұл нәрсе қайдан келді? Десе жаңағыдай аурулар жабысқан ғой жүрегіне. Соның басы осыдан басталады дейді. Бірақ ең қиын жері өкініштісі Алланың құзырында ешнәрсе емес та бұл амалы. Ешқандай қабыл болмаған. Керісінше сол риямен алған заттары, ашекелері, киім кешегі, көлігі қияметте өзіне проблема болады. Ол ойлап тұр еді, бір қайырлы бір нәрсе болған шығар десе, ол керісінше күнә болған да оған. Өткен дәрісте өттік, рияның ең несі не бұл? Аллаға серік қосының ең төменгі деңгейі деп айтқан. Ал Аллаға серік қосу ең үлкен күнә болып есептелінеді шариғатта. Ең үлкен күнә Аллаға серік қосу. Сол серік қосудың деңгейлері бар екен. Үлкен, кішкентай бөлінеді екен. Сол ең кішкентай не өз? Рия. Көрсету. Алла үшін емес. Соны бауырлар сақ болайық. Анықтап алыңыздар, дұрыс түсініп алыңыздар. А, түсіндік, бұдан кейін киінбейтін болдық, көлік мінбейтін болдық деп ойлап қалмаңыздар. Көлік алмай тұрып ниет етіп ал. Не үшін алып жатқаныңды? Киім алсаңыз да, үй алсаңыз да. Соны көрсету үшін алып қойып қоймау керек екен де гардеробқа. Демек сол костюмді алатын кезде аға, көрдіңіз ба? Күнделікті мынау ыңғайлы қылып алу керек те. Ыңғайлы өзіңізге. Ары бері жүргенге,
Ya? Тек қана тойға бір мәрте жылтырау үшін ғана көрініс ниет сондай болса, ол рия болады. Ия. Күнделікті жүріп тұруға ыңғайлы киім алу керек те, қандай киім алсаңыз да. И ниет сондай болу керек. Я жарасынды өзіме ұнап тұр. Сол Алланың берген нығметін мен жарқап жүргім келеді деп айтқанға Абу Ханифа рахмахуллах.